Алыпсатарлар саудамызды тоқтатты. Атыраудағы Дина базарының саудагерлері жабайы саудамен айналысатындарға наразылық білдіруде. Арнайы орын мен салық үшін ақы төлеп отырған олар алыпсатарлар саудамызды жүргізбейді дейді. Әкімдік пен полиция департаментіне қанша арыз жасса да нәтиже жоқ. Төзімі таусылған сатушылардың мәселесін әріптесіміз тыңдап келді. Салықпен арнайы орын ақысын төлеп адал сауда жүргізіп отырған Дина базарының саудагерлері еш талаптарды сақтамай жабайы саудамен айналысатын сатушыларға наразы. Айтуларынша оларға қарсы тәртіп сақшыларының шараларда нәтиже бермей отыр. Карантин здесь был, базар до 5 был. Я один раз клубника вышла. Карантин кезінде базар 5-ке дейін жасады. Сол кезде құлпынай сатып осы жерге шыққан едім. Полицейлер келіп тұрмайсың деді. Өзге ұлт өкілдеріне рұқсатта жергілікті саудагерлерге болмай ма? Бұл жердегі саудагерлер оларға жеміс-жидек, ақша береді. Деньги давали, знаю. Ашуланған жалғалушылардың айтуынша өнімді сату үшін олар көптеген талаптарды орындауы керек. Салық төлеу, медициналық комиссиядан өту, бетперде қолғап кию және жұмыс орнын дезинфекциялау. Алайда заңсыз сатушылар мұндай талаптарды орындамайды. Біз енді орын ақымыз төлейміз. Ал мына дым сана бит қарап атқан жоқ. Мына жерде милиция тұр, милицияға соқсақ айтады. Ол иә, қазір кетеді дейді, бірақ өздері хабарлап қояды милицияның. Жинарыңда дейді, біз келгенше уже милиция келгенше бәрін жинап кетеді. Жабайы саудамен күрес үнемі жүргізіліп отыратынын хабарлаған қалалық әкімдік кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы заңсыз саудагерлерге қарсы айыппұл салынғанын жеткізді. Бұдан өзге сатылып жатқан тауарлары да тәркіленетінін көрінеді. Шаруа жүргізген кезде жаңағыдай аталған тұлғалар қашып кетеді. То есть полиция қызметкерлерін көріп жаңағыдай заттарын тастап қашады. Бізде осындай кезде жаңағыдай енді заттар тастағаннан кейін бізде сол заттарды активировать етіп совместно полициямен сосын утилизацияға жіберілді. Енді көбінесе жаңағыдай мен жаңа айтып кеткендей 32 айыппұл 32 тұлға айыппұл салынды. Енді алдағы уақытта осы жұмыста жүргізіледі. Заңды талаптарды орындап жалдыға қысы мен салығын төлеп отырған кәсіпкерлер мен жабайы базар өкілдері арасындағы дау мұнымен тыншымайтын сыңайлы. Жабық сауда орындарының қатары артқанымен әлі де болса көше бойлаған сатушылардың сауданың көркін қыздыруы сөзімізге дәлел. Аслан Жеңісұлы, Эльмира Рахмешова, Ғани Сағындықов, Айбек Байзақов, ТДК 42 телеарнасы, Атыраудан.